Біз бүгін Қазақстандағы үздік ауыл әкімі атағын алған азамат басқарып отырған аймақтамыз. Бірақ сенген әкім сенімді ақтамады. Ілгерілегеннің орнына кері кеткен ауылдың кейпі мынау. Қайырлы күн, сіздермен бірге Алатау Ньюс және мен Мөлдір Иманмади. Біз бүгін Іле ауданы Боралдай кентіндеміз. Құрғақ уәдеге тойынып, басшылықтан үміт үзген Жайнақ ауылының тұрғындары бүгін соңғы үмітін бізге артып қайта шақырды. Толығырақ ауылым айтсын. Осы жаққа көшіп келгенімізге 5-6 жыл болады. Мына көшеміз мінекей мынау. Әркім өзі ақшасын бөліп, әйтеуір тасын бірдеңкесін төседі. Қазір енді мәшинемен ақырын жүріп жүрміз. Негізінде мына көшенің бәрі мынандай болып жатыр мінекей. Шалшық. Бала-шаға мектепке, детсадқа, балабақшаға барғаны қиын болып жатыр. Балшықта аяғымызға галеш киеміз, боти киеміз, резинке етік киеміз, әйтеуір шығарып саламыз. Мектепке сменный аяқ киім алып барады. Аяғын былай шыққаннан кейін ботиін шешетте, мына көшенің басында самалдан ары қарай тас жолға шыққаннан кейін аяқ киімдерін алып қаламыз да, салапанға салып алып қайтамыз. Такси келмейді бұл жерге. Скорый шақырсақ әрең келеді. Былтыр бір скорый ерге кеп тығылып қап, бөксіп айттап, бір мәшинелерге әрең шығарды. Бірінші мәселе асфальт керек, су керек. Енді светіміз бар, газымыз бар. Асфальт пен су болса, мінекей 2018-ден бері сонша үй 4 көше салынып келе жатыр. Бәрі бар да, су менен асфальтымыз жоқ. Соны салып берсе, мына кіріп шығу қиын болып жатыр. Скорыйға да келу қиын. Басқа, мысалы, жеңіл машинада шығуымыз қиын болып тұр. 5-6 жылдан бері мінекей осы талабымыз осы асфальт керек, су керек. То же самое, біздің көшеміз вообще ужас, 4-ші көше. Не то, что асфальт, даже тас төгілмеген. Бір жақта еще андай не бар, водохранилище, рыболовное хозяйство частное. Үлкен машиналар келеді рыбалкаға, көшеміздің быт-шытын шығарып кетеді. Не то, что скорый, даже пешему человеку не пройти, ана жерде батып қаласың, даже жай адам өзі жүре алмайды ол жерден. Сол. Потом су мәселесі то же самое. Бәріміз скважина қазір отырмыз, но скважинаны, чтобы ол суды ішу үшін, өлдім 70 метрден төмен қазу керек. 38-40 метрді біз лабораторияға апарып тексерген кезде құрамында фосфаты көп, темір көп. Үлкен адамның өзіне даже потреблять, не то что үлкен адамға, мында кішкентай балаларға вообще болмайды. Қайнатып ішкен өзінде суды қайнатсан, прямо ана кастрюляның астына налет не қалады, тальк налеты қалады. Вообще невозможно. Бізге ондай өтірік айтатын әкімнің керегіне кешке шейін міне 8 жылдан бері уже алданып келе жатырмыз ғой. Әне бүйтіп жатырмыз. Сонда бір екі адамға шамасы жетпей ма? Жерді сатқанда біледі, сол кезде қол қойғанда біледі әкім. Біледі ғой бәрін. Ал енді сол кезде вообще бізге ешқандай не қылмайды. Құрғақ уәдесін бермесін. Халықтың бәрін қарқып қояды барсақ. Ол құрғақ уәдені бізге. Әкімнің жеке меншіктеп, жекелеп, өз халқын өзің жөндеп ал деп өзектен тебуіне не себеп, мәселенің шешілуіне кедергі келтіріп тұрған не, қазір өзінен сұрап көреміз. Боралдай кенттің Жайнақ шамаудандағы 5-ші ауылдың жағдай бойынша келесі түсінікке берейін. Біріншіден, бұл жер телімдері жекеменшік қолында. Бұл азаматтар 2024 жылдың 30 қаңтарында қолында құжатым бар. Жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығына құжаттарын тапсырған болатын. Яғни жалпы жер телімінің ішінен жолға қатысты жер телімдерін бөліп алу туралы. Ол азамат оны аяқтады. Бірақ бүгінгі таңға дейін уже 1 жылдан асты уақыт. Мына жаңағы шығарылған жер телімінің құжаттарын Іле ауданының жер бөліміне тапсыру қажет. Яғни өз бетіменен жаңағыдай жер телімінен бас тартамын деген. Өкінішке орай осы процедураны бұл азамат орындамай отыр. Енді біз қанша күттік. Енді мен ауыл әкімі ретінде Іле ауданы прокуратурасына арыз хат жазылдым. Бұл жерде осы азаматтың жаңағы істеп отырған жұмысына жаңағы наразылық білдіріп хат жолдаған болатын. Енді қазір осы жаңағы сәуір айында 15-20-сына қарай прокуратурадан жауабын алғаннан кейін көреміз. Егер шешіліп жатса, онда керемет. Онда бұл азамат жаңағыдай өкіметке өткізгеннен кейін
біз бүгінгі таңда қазір бюджет уже қарастырылды бұл ауылға. Бұл жерде екі мәселе болып тұр. Бірінші басты мәселе ол жол, екіншісі ауыз су мәселесі. Жол бойынша 19 миллион қаражат жаңағы бөлінді. Бұл 6 көше. Бұл жерде енді асфальт емес, тас жол төселінеді. Біріншіден, екінші су мәселесі. Енді су мәселесі келетін болсақ, жалпы Жайнақ ықшам ауданында қазіргі су ұңғымалары енді толықтай жеткіліксіз болып тұр. Сондықтан бюджеттен, аудандық бюджеттен 72 миллион қаражат бөлінді. Бұл жерде қосымша бір су ұңғымасы қазылады. Сол қазылғаннан кейін уже толықтай Жайнаққа жаңағы 5-ші ауылды қосқанда судың қысымы жеткілікті болады. Бұл негізінен жазғы уақытта жеткіліксіз болатын. Сондықтан осы жұмыс аяқталғаннан кейін су мәселесін біз тұрғындармен тағы 5-ші ауылдың тұрғындарымен тағы да кездесеміз. Бұл жерде әлі біраз жаңағы мәселелер бар, оны қосымша қарастыратын боламыз. Қазір біздің басты мақсат мына жер телім иелерінің өкіметке өткізіп беру мәселесі. Бірінші қадам, екінші қадам, жаңа жоғарыда айтып кеттім, су жаңа ұңғымасын қазып, суменен жаңағыдай халықпенен кездесіп, осы суды ары қарай шешу мәселесін. Екіншісі жол. Жолға мен жаңа айтып отырмын, 19 миллион қаражат бөлінді, тас жол салынады. Тас жол 6 көшеге. Ең басты мәселе мына азаматтардың өкіметке өткізіп беру болып отыр. Тағы да қайталап айтам, бюджеттен 19 миллион ақша бөлінді жолға. 72 миллион теңге қосымша су ұңғымасын қазғанға 72 миллион қаражат бөлінді. Енді айтып отырмын, келесі қадам осы азамат жаңа өкіметке өткізіп беретін болса, мына жұмыстардың бәрі толықтай жасалуға мүмкіншілік бар. Әкімдік бар мәселені жер иесіне әкеп тіреді, ал заңгерлерден сұрасақ, жауаптылар халық үшін жанын салса алынбайтын қамал жоқ екенін айтты. Ендеше құрметті жергілікті атқарушы органдар, қаттырақ тырысыңыздаршы. Ал Жайнақ ықшам аудандағы жеке меншік жерлердің иесі аты жөніңізді жарияламаймыз, бірақ біздікілер сізге қарап отыр екен. Ендеше соттан хабарлама келмей тұрғанда тездетіп өтінішіңізді жазып кетіңіз. Халықтың обалына қалмаңыз.